Аңғаз Маңғыстаудың төсінде толқындатып жатқан қарт кәсіпкер. Армысыз ағайын, біз Маңғыстау облысы Қарақия ауданы Құрық ауылында тұрмыз. Осы шағын ауыл туризмді дамытуға өзінше бір үлес қосып отыр. Өйткені алыс жақын шетелден келетін туристер дәл осы жағажайға келеді екен. Өйткені құмы жұп-жұмсақ, суы тұп-тұнық. Ал енді дәл осы мүмкіндікті мүлт жібермеген ауыл басшылығы надай етіп әдемі жағажайды әпсетте салып тастаған. Тағы бір ерекшелігі бұл ауылдың, бұл шеберлер мекені. Бүгінгі біздің кейіпкеріміз сондай қолы алтын жандардың бірі. Және бұған дейін біз бірнеше рет айтқан бір ауыл, бір өнім жобасының қатысушысы. Ендеше сәл дамылдап алып кейіпкерімізбен танысайық. Анар апай облыстық санаторлық мектеп-интернатта қосымша қызмет етеді. Негізі география пәнінің мұғалімі, бірақ қолынан іс келгеннен кейін балаларға осы еңбекті насихаттап, қолөнерді үйретеді екен. Бұл мектепте денсаулығын түзеп, иммунитетін көтеруге балалар келіп оқиды, біраз уақыт сосын қайтадан жалпы мектепке кетеді. Енді сәлематсыз ба, сіз мен күтіп тұрған шығарсыз. Әңгімені айтып үлгердім, таныстырып қысқаша сізге келгенге дейін. Сәлематсыз ба. Қош келдіңіздер біздің білім беру ұйымына. Ал сіздерге бұйырса, осы Анар апайымыздың жұмыстарымен таныстыратын боламыз. Иә. Өзіңізбен әуелі таныссақ. Өзім есім Қойланбай Бабзал Әділханұлы. Осы облыс санаторлық мектеп-интернатының тәрбиеші жөніндегі орынбасарымын. Жақсы. Олай болса, енді сіздің де мақтанышыңыз ғой Анар апайымыз. Ұжымның бүкіл қызметкерлер. Көрейік. Бір ауыл бір өнім жобасының мұғалімдері осы жерде көп қызмет етеді де. Үш-төртеуі бар. Үшеу, иә? Кеттік. Міне, өздеріңіз көріп тұрғандай, міне, біздің балалардың қолөнер жұмыстары, міне, оған балалы жүрген біздің жаңағы шебер Анар Қошаева мен Таңгүл дейтін апайымыз бар. Одан кейін Теңгел ағайларымыз бар. Теңге? Теңгел ағайымыз. Теңгел ағайымыз. Мынаның барлығын қарап тұрсаңыздар, міне, фетр матасына бетіне кәдімгі ою өрнектер жасаған. Оның барлығы оқушыларға үйретіліп жатыр. Мектептеріңіз өте әдемі екен. Мектеп емес, мұражай сияқты. Рахмет. Енді мына қарап отырсаңыздар, киіз үй. Бұл енді балаларға. Бізде ағаш үй дейді ғой. Біздерде ағаш үй дейді, осы жергілікті жерде. Бұл енді көрсеңіздер, мына міне Анар апайдың таза жұмысы. Мына қол стол таза, біздің Теңгел ағай бар ғой жаңағы, үш мүшесінің бірі. Сол кісінің таза қолдан жасағаны. Мына алашаны айтсаңызшы. Алаша ескі құсқы, бұны тауып бір жерде. Көненің көзі. Көненің көзі. Жөндедік, реставрация жасап, сәл бұны бояуын шығару үшін неше түрлі әдіске салды апайлар. Білесіз бе, мына Түркістанда арнайы бір дүкен бар. Кілең осындай көне алашалар жинап алады да, құдай 2000 доллардан сатады. Тапсырып жіберсеңіз болады. 1000 доллардан алатын шығар. Ал мен мына құрақты, құрақ па, мына көрпе? Көрпе, иә? Оюлы көрпені көрсетейін. А, құрақ та бар. Апайымыздың өнерін көрсетейікші. Ерекше бір акцент түсіріп, өткені өте әдемі екен. Мен мынадай түрлі-түрлі әдемі көрпешелерді көріп жүрміз, бірақ мына кісінің қолтаңбасы ерекше екен, қараңыздар. Былай ою, одан кейін құрақ кетеді, ою өте әдемі. Мына жастықты қараңыздар. Мына жастықтың бедерлері бар өзіміздің. Вау, қандай ғажап. Осы сондай шебер енді ол. Мынау тасқа қаша алып салынған суреттердің көшірмесі ғой, иә? Иә. Ерекше екен. Рахмет. Енді сол апайға жетейік. Рекламасы күшті кетті апайдың. Балалар, біз енді бүгінгі сабағымыз жалпы кітапханада өтіп жатқанды түсініп отырсыздар ма? Кітапханада өтіп жатқан себебі қазір мектепте қандай жоба жүріп жатыр? Мектеп оқуға құштар мектеп. Міне соған байланысты бізде де тақырыбымыз да соған сай келіп тұр екен. Географияда біз деректер базасын құруымыз керек. Сондықтан да соған орай Қазақстанның қорықтары және ұлттық саябақтары туралы бүгінгі алдарыңыздағы ақпараттық құралдардан соған керекті деректердің бәрін жинақтап, және мына кітапханадан бүгін Қазақстанның яғни қорықтар мен ұлттық саябақтары туралы
көптеген мағлұматтар берілген кітап бар. Осы екеуін пайдалана отырып, біз деректер базасын құрамыз. Енді банадан біздер қарап отырмыз ғой балдар. Қандай қорықты қарап отырсың, Нұрым? Алматы қорығы. Алматы қорығы, иә? Қай жылы ашылған екен? 1931 жылы. Бірінші жылы, жақсы. Альмина, сен қай қорықты алып отырсың? Қорғалжын қорығы. Қай жылы ашылған? Қай жерде екен орналасқан? Ал негізгі мақсаты не екен қорығының? Жақсы. Енді Анар апайға орамыз бұйырса, Анар апайдың балаларға сабақ үйретқан жерінен үстінен түсетін боламыз. Анар апайға барамыз ал. Нама кабинет. Міне, кабинетін салымыз да. Ал, сәлематсыздар ма? Ал, сәлематсыздар. Сәлематсыздар. Міне, Анар апайымыз. Отыра беріңіздер, балалар. Қош келдіңіз. Ал, Анар апай, сіз іздеп келдік. Рахмет, таныстық. Танысты жалғаса берсін. Иә, енді сізбен танысайық. Мен есім Анар апай. Сіз, иә, Анар апай, сіз география пәнінің мұғалімі, бірақ қосымша. Иә, бірақ шеберсіз, иә, шебердің қолы ортақ дейді. Жалпы мына ауылға атыңыз шыққан, пайдаңыз тиіп отырған шеберсіз. Маңғыстау өлкесіне, иә, біраз танымал. Дұрыс қой, апайларың сондай танымал ғой, иә. Мхм. Мектептеріңіз өте әдемі екен, балалар. Бұл енді арнайы денсаулықты жақсарту үшін арналған мектеп деді. Дұрыс. Жалпы қанша бала оқиды? Бізге енді 70-ден жобасында балалар оқып жатыр, бірақ балабақшамызда бар, онда біраз балалар бар. Саны өзгеріп тұрады. Күнде шұбат, сондай табиғи өнім ішесіздер ме? Қандай рахат? Тамақтарыңыз, қалай тамақтанасыздар? Күніне неше мезгіл тамақ жасайсыз? Мәссаған, 6 мезгіл тамақ, иә? Күшті екен. Ал, жақсы, мен енді апайларыңызды алып кетсем, сабақ аяқталып қалған шығар, иә? Өйткені мен жаңа сұрадым. Түсінді ғой балалар, иә? Бәріне тапсырмалар берілді. Мына жерден қазір кітаптарыңызды алып кетсеңіздер болады. Ақпарат базасын ары қарай толықтырып, файлда жалғастыра береміз балалар. Олай болса, апайдың бар жан тәнімен құлшына кірісетін бір өзінің бір демалатын орны бар шығар, иә? Яғни еңбек ететін орны. Сол жерге барайық. Сол жерде өз әріптестеріңізді көрсетіңіздер. Үлкен шеберлер көптен қойды. Қонақтарға балалар сабақ аяқталды. Ал, жақсы, сау болыңдар. Ал, сәлематсыздар ма? Сәлематсыздар. Бізде енді мында қазір қатысып тұрған біздің директордың оқушы жөніндегі орынбасары Жазира Балтықбаева. Ашық сабақ қой, иә? Жоқ, үйірме. А, үйірме ма? Үйірме. Бізде мында Таңгүл орынбасары бар дейтін апайымыз. Жақсы, танысқанға қуаныштымыз. Бір ауыл бір өнім жобасына қатысушы. Мен қазір өзім білетін осы шәкірттерге үйірмеде көптеген нәрселер жасап үйірмеде. Бір ауыл бір өнім жобасының болашақ шәкірттері. Қазіргі шәкірттері болашақ қызметкерлер, иә? Жарайсыздар. Ал ең қызық осы жерде сияқты бастайық. Жалпы бұл программаның арнайы цехы бар, иә? Оған да барамыз. Мына жерден бастайық. Ал оқушылар, сіздер қазір не жасап отырсыңыз? Балаға аяқ киім. Бір жасқа дейінгі балаларға мінекі жасаған аяқ киімді осындай аяқ киім шығарамыз біз. Таңгүл апай, мынау қойдың жүні, иә? Мериностың жүні ма? Мынаны кім түтті, кім жуды? Бұл біздер жамбылдан дайын жүндер сатып жатырмыз. А бұл енді мектепте, иә? А бірақ цехта осы жергілікті қойдың жүнімен жұмыс істейсіздер, иә? Процеске тап болыппыз. Мен де ұстап көрейін. Мынаны жаңа? Мына оқушылар, 5-ші сыныптың оқушылары, бұлар орыс тілден бастап міне жаңадан үйреніп жатыр. А болашақта жылдың аяғына дейін әдемі мысалы пісіп үйренеді бірінші тоқсан кеткенше. Жаңа екінші үйірме сабағымыз жайлап қалды. Мына осындай екі еттік, иә? Қазір әбден басамыз, басып болғаннан кейін ортасынан қиямыз. Ішінде мынандай лекаласы бар, соны алған кезде екі өлік болып шығады. Осы болардан дейді. Таңгүл апай, бір ауыл бір өнім жобасына сіз қалай тап болдыңыз өзіңіз? Мен бұрыннан осы неменен қатысатынмын, жайлы мастер-кластарға қатысып, өстіп үйреніп, экспоға барып, көрмелерге қатысып сөйтіп жүрдім. Содан кейін мен өзіме таныс, қолайлы, өзім жақсы көретін жұмыс боласын. Анар апай айтты ма, қатысайық деп бірінші кім айтты? Жаңа ауылға келді ғой, үйрететін адам келді, атамекеннен кураторларыңыз келді. Енді біреу бастайды ғой. Ой, кеттік, мынадай жоба бар деп. Анар апай айтты ма, сіз айттыңыз ба? Кім айтты бірінші? Анар да мен де екеуміз де жалпы жобаға сабаққа бірге қатысқан адамбыз. Бізге жаңа күн айтып,
жаңа шақырған кезде екеуміз де келістік. Ағайды қалай ертіп алдыңыз? Қалай ағайдың аты? Теңел ағай. Теңел ағайды қалай ертіп алдыңыз? Сен бірге бұрын көрмелерге қатысып жүрдіңіз. Иә. Оған да біздер айттық, сондай бірау бір күнім сондай жаңағы жоба болып отыр, соған бізбен бірге сізге қатысыңыз деп, ол кісіге қарсылық білдіріп жүрдім, сосын ол да бізге топқа қосылды. Ой, тамаша. Бір емес үш мұғалім қатысыпты, бұл жобаға. Енді оясыздар ма, не істейсіздер? Процесс тоқтатпайын, ал қарап тұрайын. Әлі де бізде уже тағы сет класы жабамыз, олар жанында. Бұның әлі де жұмыстары көп, ол жарты сағаттай уақыт аламыз бұл үшін. Оңай емес, иә, еңбек. Еңбегің қатты болса, жегенің тәтті болады дейді. Енді мына Теңел ағайымыз біздің. Саламатсыз ба, аға? Саламатсыз ба, аға? Аға, саламатсыз ба? Теңел ағайымыз, бұл кісі де бізде жаңа бір ауыл бір өнім жобасына қатысушы, біздің мектепте ер балаларға осы технология пәнінен береді. Қазір өзіне шәкірт бізде Оралбайды дайындап жатыр. Бізде бұл кісі бір ауыл бір өнімде ағаштан, қолынан барлығы келеді. Ағаштан, керамикадан, неше түрлі жаңағы темірменен де жұмыс жасай алады бұл кісі. Ой, жақсы болды. Қалыңыз қалай, аға? Сіз сияқты адамдар ауылға керек, жарайсыз. Қыздардан қалмай бір ауыл бір өнімге қатысып жатыр екенсіз. Мықты. Қыздан бері тағы шеберлігімен айналысамыз. Қазір мен осы жерде мынау балдарымда жұмыс жасап жатыр. Мынау менің шәкіртім. Тазадан мұғалім болып келдім де жаңадан. Осылардың өзіп жатырмын. Біздер семьямызбенен ағаш шеберлігі бойынша жұмыс жасаймыз. Сандық жасаймыз, столдар жасаймыз. Қыз ұзатудың сандықтары, қыз жасауының сізден шығатын шығар. Одан кейін де біз сандықтарымыз өтіп жатыр. Одан сандық жасағанымызда да бір 15 жылдың төңіректері болып қалды. Оны осы ауылда енді өткізесіз, сатасыз, иә? Иә, сатамын, өткіземін. Бір сандығыңыз қанша тұрады? Бұрын тұратын еді 35 мыңнан 40 мыңнан. Қазір енді ол 100 мыңға шықты. Аға, еңбек жігітті пісіреді, иә? Әр баланың ұлдың қолынан келу керек пе? Бұл қалай ойлайсыз? Ақсаусақ болмау керек пе жігіт? Дұрыс айтасыз. Ақсаусақ болмау керек. Неге бұның не пайдасы болады ертең өмірде? Өмірде бұның пайдасы көп. Ертең міне мысалы үшін үйде шебер болу керек, адамдерін жасайды, үйге керек тұрмыстарды жасайды, міне жұмыс жоқ деп жатып алмайды. Міне жұмыс жоқ деп жатып алмайды. Семьясын асырайды, табыс табады, үйде табыс әкеледі. Есімдер ма балалар? Жұмыссыздық мәселесі үлкен мәселе болып тұр қазір. Соған байланысты міне әрбір адам өзінің шеберліктерін дамыту керек, іздену керек, міне осы жастарды жасау керек. Иә, мына жігіт, есіміңіз? Менің есімім Оралбай. Оралбайды сіз осы оқытып, өзіңіз ұстаз болдыңыз, иә? Дайындап жатырмын. Енді келді де осы мектептің бетке ұстар мұғаліміне айдалып жатыр, иә? Ой, тамаша. Не істеп жатырсыздар, балалар не істеп жатыр қазір? Гүлге подставка жасап жатырмыз, иә, балалар? Гүлге подставка, гүлдің астына қояды. Ал кеттік көрейік. Ал енді мынау менің шағын өзімнің жұмыс жасайтын шеберханам. Иә, үйде балаларым бар, немерелерім бар. Мынау мен үлкен келінім, жалпы мен екі келінім бар. Мынау үлкені Шолпан. Кейде осы деп маған көмектеседі. Мен енді бұны 4-5 жылдан бері жалпы осыны қолға алып жүрмін. Үйретіп? Иә, үйретіп, өзімде соны, мен өзім шешемде құрғол емес осындай істігетін. Апамда істігеді, сосын екеуміз бірдей көрпені, мысалға мына шымылдық болсын, көрпе болсын, бәрін дизайнердің екеуі ақылдасып отырып бірге шешеміз. Екеуіңіз, иә? Жоқ, апам бар, туған апам. Екеуміз сөйтіп ақылдасып отырып шешеміз, сөйтіп бірге сөйтіп отырып тігеміз. Себебі көбінесе біз қазір енді көп қой құрақтар, бәрі де тігеді. Сіздің құрағыңыз басқа келеді. Иә, сосын біз көбінесе бір ерекшелік өзіміздің бір қолтаңбамызды қалдырғымыз келеді де. Мысалға мыналарды көбінесе мынау бітіп тұрған көрпе ғой, мынау бітіп тұрған көрпе, мына өзіміздің бір немі бар еді жаңағы мектептегі немере, иә, немере қайнымның қызына жасап жатқан жасауымыз мынау. Сосын әдейі мысалы мынаны алаша ою деп алдық, жаңа айттым, апамыз дейміз, жоғары жақта әпкеміз дейміз, екеуміз бірге отырып үйлестіріп осындай бірге нені құрамыз. Содан кейін ерекше біз Астана фестивалі жаңағы көрпеге барғанда да осы Маңғыстаудың көрпе фестиваліне де қатысып жүрмін. Көрпе фестиваль бола ма? Болады, жылда болып тұрады. Негізі Маңғыстауда енді шеберлер бір
ерекше дизайн жұмыс істейді негізі. Әр жердің дизайны әр түрлі дегенім ғой. Бір ескіліктің несін көрем осы Маңғыстау шеберлерінің бір ескінің элементін, иә? Яғни бұл енді мынауыңыз қатты ұнап тұр ма? Мынау Алматыларда көйлектер сататын бір қыз-келіншектерге сол көйлектер сияқты. Қыздың қызға арналған шай көрпе, мына жерде мен әдейі екі құс деп алдым. Яғни екі құстың бас қосқаны деп ырымдап сөйтіп құрақта да енді басы құралсын деп құрақ алғысы келеді ғой. Сондықтан да мына мен үйлессін деп, мысалы мына көк қызыл түстер болса, сонымен үйлесіп бәрі бір-біріне жақын болсын деген осындай неменен жасайды. Мынау немен осын түсінбей? Осы қазақтар бұрын шал жастық дейді екен ғой, енді қазір былай шайға жатқанда, иә, сондайға қазір кезде кейде сұраныстыра қарай осында жасаймыз. Мына көрпені жайып көрсетейік. Жақсы. Енді көрдіңіздер, апай, мектептегі апай кетті, қазірде жоқ. Мен жаңа өзім танымай қалдым, үйінен киініп шыққан уақытта. Енді мен оста орамал, ойбай, тұра тұрыңыз, мен былай көрсетейін. Келіндерім де бәрі үйде орамал тағып, салт-дәстүрді ұстайды, сосын мен де енді үйге келгенде міндетті түрде орамал, иә? Иә, соған лайықты болуға тырысамыз енді. Жарайсыздар. Келе төсеп қояйық болмаса. Төсек пе? Аха, төсек. 1 2 3 Бетемізде отырамыз ғой енді, үстіне. Ғажап. Сосын енді қазір кезде мына түстер нелеге қарай, мысалы мына ғанда көшіп осындай түстерді сұрайтындар бар. Мына көрмедік, иә, Тиффани. Иә, мысалы қазір кездегі үйдің дизайніне қарап, кейбіреу мысалы өз современный. Иә, терезе перделерін, үйдің несіне қарап осындай түстен бере бастады. Мыналарыңыз өте әдемі көрінеді екен, бір заманауи көрінеді екен мына екі сызық. Енді апай, бұл кәсіптен сіз ләззат аласыз және ақша аласыз, иә? Жоқ, ақша деп мен арнайы бір көп жарнамалап үйтіп жаңағы өстеп сөйтпеймін, тек жаңағы үйден көріп апамның екеуміздің жасағанымызды көріп айналамыз, жан жағымыз заказ беріп сөйтеді да. Соныңа жетіп жатқан шығар. Иә, оның өзіне біз уақыт таба алмаймыз. Неге? Жұмыс бар, не бар, сосын тек мынау қайта мынау жинақталып тұрғаны жазда бос болдым ғой енді шай, сол кездерде жасағанмын. Жалпы үйде қарап отырмаған адам үйренеді екен. Мысалға қазір үйде отырып мә, бүгін дым істемедім ғой деймін, екі үш күн демалыс болып отырып қалсам дым істемедім ау деп осы жаққа кетіп қаламын. Жаңағы үйден немерелерім бар, үйде кедергі келтіреді. Бұл сіздің цехыңыз ғой. Енді бұны балалар салғаннан кейін өзім арнап осының ішінде жұмыс жасап сөйтемін, оңаша келіп жұмыс жасап сөйтемін. Сол өзімше жаңағы шеберхананың есебінде сөйтіп ұсынып жатырмыз. Енді сонда да бірақ немерелеріміз келіп ойнап қонап далада сөйтіп жүріп жатады, бірақ негізі осы жерде жұмыс жасаймын. Ана шымылдықтың дизайны ерекше екен. Сол шымылдықты мен енді Маңғыстаудың қызымын ғой, шымылдықтың көрген, бірақ қызыл шымылдық болатын, иә, бір басқаша болатын дизайн. Енді 2022 жылы келсем өзгеріп кетіпті, түсінбей тұрмын. Мынау не деп жаңа айттым ғой, мен апам да шебер деп екеуміз бірге отырып жаңағы нетеміз, көбінесе жаңалық содан шығады да, ол сонымен айналысып отыр да. Сосын сол екеуміз бірге отырып жасаймыз. Қазіргі кезде шынды айттым ғой, біз ерекшелікке мән береміз екеуміз деп та, жұрттікіне ұқсамайтындай басқашалау жасайық деп та. Сондықтан осындай неме, мысалы мынандай шымылдық, мынандай келін отыратын көрпе, сондайларды жасаймыз. Мынау көмектесіп жіберем. Қазір мынандай шымылдық мысалға басқа екен, ерекше, ха, сөйтіп әйне болып кетті, айналып кетті. Былай біз былай жүрейік. Мен қайда кеттім? Ей, мына вау, ғажап. Міне вау, қандай әдемі. Қазір енді көбінесе ою салып сөйтеді ғой. Ерте кезде осы Маңғыстаудың шымылдықтарының өзі құрақ болған екен. Енді бір сұрақ, мынаны көргеннен кейін деп жаңа қызығатындар қазір көп қой, уа қандай күшті деп. Бағасы қанша деп маған инстаграмға жазады. Сіз түсіріп едіңіз ғой, айтыңызшы деп. Бағасы оның істеген ісіне қарай шамамен мынау қанша болады? Шамамен мынау 50-60-70 жұмыстарының ретіне қарай болады. Көп ала ма? Жалпы біз айттым ғой, үлкен қылып жарнама жасамаймыз, бірінен бірі көріп әйтеуір сөйтіп алып жатады. Бұған енді толық кірісіп кеткенім жоқ. Қайтадан енді мұны қойып қайтадан жүнгегі киізден жасайтын бұйымға қарай көшіп жатырмын ғой енді. Бірақ енді болашақта келіндерім ары қарай жалғастыратын шығар деп ойлаймын. Келіннің қолынан келе ма? Жайлап үйреніп жатыр енді. Қазір бұлар баламен бірінші шаруа. Мынау
екінші шымылдығымыз, бұны айтты қой жаңа, кейде мысалы өсе парлап алады. Анандай көрпесі менен мына кейін отыратын мына. Кетті апай, шымылдықты көрсетіп тастайық, тұра тұрмыз. Вау, мынау неткен ғажап. Саф, өнер дей ма, не дейді мынаны? Мен мынадай шымылдықты көрмегем, кәдімгідей таң қалып тұрмын. Енді барлық шымылдығым Маңғыстаудың болсын, Қазақтың өзінің шымылдығының бір. Негізі шымылдықты көбіне Маңғыстау ұстайды. Маңғыстау ұстайды, иә, сосын жаңағы мен апама айтамын ғой. Оңтүстікте аздап сақталған жар, бірақ. Иә, сендерде өтеді ғой деп ол маған күледі да, бірақ көбінесе соның көп көмегі жаңағы. Ал керіп ұстаңыз, бір көрсетейік. Вау деп бір көрсетейік. Ал, Гүлназ. Сонымен енді кішігірім мен жұмыс жасайтын шығар. Көрдіңіздер ғой. Маңғыстаудың шеберлерінің цехін қараңыз. Үй ма деп қаласың. Кәм, үй сияқты, үйге бергісіз. Оңаша осы жерде жұмысым жасаймын. Мынау мен түркмен кілем дейді, мен бір үлкен енем. Қыздарына беріп, ойбай, бұлар деген балконда босына біте жейді, сен киіздің қадірін білесің деп маған берген. Осы екі жарқыратып көрсетсіз, таптырмас дүние ғой бұл. Иә, осы кісінікен сол көзінде көріп сақтадым. Мынау екі ұл, иә, ұлымыз, иә, үлкен ұл. Үлкен ұлым. Иә. Үлкен ұлыңыз, таныстырып жіберіңіз. Мынау мен үлкен ұлым Алмат, мына келінім Шолпан, мына ортаншы ұлым Алтай. Бұның келінді үйден көресіздер енді. Мына Маңғыстаудың шеберлерінің көрпесін қарашы деп, маңғыстауша сөйлеп жіберейінші қарашы деп. Біз сөйтіп айтады, мә, Маңғыстаудың шеберлерінің көрпесін қарашы деп акцентті соңына қарай. Иә, бренд деп бақтады. Мен былай отыра берсем болады ғой, иә? Шешіп отырғанша. Өйтің қазір үйде сұрай енді. Әлде отбасымды көріп жатарсыздар. Қауын қарбыз құрықтан дәмін татыңдар енді. Келіңдер, балалар, келіңдер, отыр. Рахмет жігіттер, құрметтеп қарбыз кесіп қойыпсыздар. Отырыңыздар, отырыңыздар. Біз мына жерден алып дәм бауырсақ пісіріп қойыпты, келіндер самауырын қайнап жатыр, қандай ғажап. Алып сімілі көрейік. Қауын да осы жерден, қарбыз да осы жерден, иә? Иә, осы құрықтыке. Ал, көрейік. Сіздер оны түсірсеңіздер тіпті қатып кетер еді. Ол керемет құмның ортасында жағып жатыр. Құмның қарбыз екен ошында да. Ақтауда да басқа жақтан әкелген қарбыздың бәрі құрықтың қарбыз десе бәрі сол местный қарбыз деп алады. Енді бір кабинеттен екінші кабинет асып түсіп жатыр, тамаша екен. Сәлематсыз ба? Сәлематсыз. Жанагүл, сіз боларсыз, иә? Осы бір ауыл бір өнім жобасының көшбасшысы, жетекшісі осы ауыл бойынша, иә? Ал сөз өзіңізде? Қазіргі таңда біздер мына Джайка компаниясымен бір ауыл бір жапондық, иә? Иә, жапондық Джайка компаниясымен бір ауылдық бір өнім пилоттық жобасын осы Құрық ауылында жүргізгелі отырып, бұл маусым айында Қырғызстаннан біз өзімізге тәжірибе алдық және көптеген кәсіп бізге тренингтер өтті. Осы колледждің мамандары бойынша бұларда мамандық ашылып жатыр тері өңдеу бойынша. Осы бойынша біздер бір ауыл бір өнім өзіміздің жобамызбен бірге студенттерді және мұғалімдерін өзімізге тартып, балалармен бірге мораторий ұйымдастырып жұмыс жасамақпыз біз. Осы маңда біздер меморандум орнатасыз. Иә, меморандум орнатып, қазіргі таңда біздер 12 құрылғылар сұрастырып қойдық. Осы кісілер дайындап береміз сонда? Біздер оны жоқ, Атамекен палатасына жаздық Астанаға. Бұларда барлық жағдай жасалынған, жүн жуып, біз өзімізге грантпен 5 миллион ұтқанбыз облыстық гранттан. Сол оған Картмаш компаниясынан Ресейден қарды чесарный станок алатын болдық. Сол станокпен бұлар жуып, біздер түтіп, өнім өндіруге экспортқа дайындалып жатыр. Және бұлардың балалардың жастар практикасымен, және өздерінің практикасымен бір-бірімізге өнім жасап көмектесіп, экспортқа шығаруға дайынбыз. Жақсы. Қазіргі таңда шәрке, сөмке, әртүрлі ойыншықтардың тренингтерін өтіп жатыр. Дәл қазіргі таңда бүгін мен Астанадан келіп отырмын. Петербург қаласында осындай жүнмен кішкентай миниатюрный ойыншықтар жасауға дайындалып, адамдармен переговор жүріп жатыр. Бұйырса қалай сатасыздар? Бұйырса біздер енді Эцай компаниясымен, сосын өнімдерді Джайка компаниясының көмегімен шетелге шығаруға тырысамыз. Ой, айтқаныңыз келсін. Қырғызстанда сонда шетелде тұрсын, иә. Сіздер де барып келдіңіздер Қырғызстанға? Қырғызстанға, иә. Барып келген адамдар бар, иә? Анар Таджыбаевна барды,
Ауыз ханым барды. Ауыз ханым біздің қолөнер шеберлерінің Маңғыстауда төрағасы. Ол кісі барып келді. Сәуле Халиловна барып келді. Біздер іскер әйелдер кеңесінің төрайымы. Біздер осы Қырғызстанда қарапайым дүниелермен өзімізде бар шикізатпен өзімізді елге таныта алатынымызға көзіміз жеткізіп келдік. Станогыңызды әкеліп қосып жатыр екен, сен болды, өшіре беріңіз. Өзіңіздің бір үлесін қосып жатсыз, осы жобаның дамуына. Бәрекелді. Мынау ауылдың қойы, қойдың жүні. Түтіп берді рахат. Бұрын кезінде грантпен алыпсыз. Өзіңіз бұрыннан үйде кез басасыз ба, не істейсіз? Біздер бала өзімізден, әке шешемізден көріп үйренгенбіз. Мынау түйенің жүні. Шіппен бөлген ғой. Иә, түйенің жүні мен мына екеуінің жүнінің бір қасиеті, айырмашылығы неде? Айырмашылығы бар ма? Түйенің жүнінде линолин болады ғой. Линолин деген бұл өте денсаулыққа пайдасы бар. Как терма сияқты бұл дейтін ұстап тұрады. Денсаулық қызы оны ұстап тұрады. Қыз дізе ауырған уақытта шудасын, иә, мына осы емес шудасын алып сулап, ыстық суға, иә? Тұз суға. Тұз суға бетін байлап қояды, сонда ана суықты алады дейді, иә? Әрі дейтін түйенің жүні дейтін краска алмайды ғой, сырланбайды бұл. Сырланбайды вообще, осы қалай тұрады, солай тұрады. Сосын бұл дейтін, біздер қазір өнімдер өндіріп жатырмыз ғой, илеу арқылы да жүнді илеп жатырмыз, а бұл илінбейді. Түйенің жүні илінбейді. Ал енді... Бұл не істейді сонда? Бұдан жіп өреді, көрпе тігеді, жылулықты сақтайтын материалдар бар ғой, қазіргі не істейді барлыққа. Ал бұл көне береді дейсіз ғой. Иә, бұл бәріне көнеді. Және бір қасиетін айтайын тұрғаным, бұл шәркеш сайды ғой, тапчика. Мына адамның температурасы көтеріледі ғой, жоғары, сонда бұл түсіреді. Сосын, әне, мысалы, сіздің температурыңыз 37 градус па, бұл соны сақтап тұрады. Сондай қасиетті. Біздің бұл қасиеттерді көбіне өзіміздің жергілікті адамдар өзіміздің бар затымызды қалайтын білмей тұрады ғой көбіні. А шетелдіктер келіп үйретпесе білмейміз, жоқ мойындау керек. Жапон келіп айтпаса, осыған біз мән бермейміз, неткен адамбыз. Мән бермейміз, және Скандинавия елінің адамдары тек қана экологически чистый заттар пайдаланады. Олар ешқандай синтетика қолданбайды. Бұл біздер кішкене синтетика жақын болғанымен, шетелдіктер бәрін табиғи таза өнімдер ғана қолданғысы келеді. Ал апай, рахмет. Сіз мына жерден жынды сықитып, жамақсада сықитып деген сөз бар, сықитып түтіп ана жаққа жібересіз, иә? Онда мен алып барайын, иә, біреуін. Жақсы? Аман болыңыз, апай. Саламатсыздар ма? Ой, біздің апайымыз жүр ғой. Ана көрдік қой. Саламатсыз ба? Сіз сумка тігесіз бе? Қазір. Аға, қалайсыз? Таныс адамдар шығар. Мынау бір ерекше дизайн екен. Бұл бір жерден көрдіңіз бе? Қиялдан туды ма? Мұндай көрген жоқ мен кейс? Ескізін өзім жасадым, бірақ жалпы бұл панноны осы мүшелер бірге орындадық. Өткенде форум болды, соған байланысты. Бір адамның қолынан келеді емес, бірнеше үнгі солып кетеді, сондықтан да бірге пішіп шығады. Бірақ жалпы құрық ауылының келіншектерінің фантазиясынан туған, иә ол? Ескізін мен жасадым, ал жас салында біз бәріміз бірге істеп орындадық. Енді оны не деп айтаймыз? Панно дейміз бе? Панно, иә? Иә, аңшы панносы. Аға, келесі жұмысқа келдіңіз ба? Бір жұмысты аяқтап тастап? Иә. Не істеп жатсыз? Онда істеп жатырмын. Тапсырысты ма? Тапсырыс емес, былайша істеп жатырмын. Кәдімгі мынау талдан істелген. Ал сіздің айналысып отырған ісіңіз тіпті. Ерекше екен, сумка тігу. Атыңыз кім? Атым Марат. Мені былғардың бұйымдар жасау, былғар терісінің қазір қалып ұлттық қарнылған сумка. Тері қай жақтыкі? Тері қазақстандық болады.
Жалпақ әлемді аузыға қарату үшін рухани ерлік керек. Жалпақ әлемге қысылмай, қымтылмай қарау үшін рухани байлық керек. Міне осы рухани байлық ауылда бар. Жалпы ауылда адамның бойына қасиет тартатын бір тылсым күшті байқайсың. Бүгінгі кейіпкерлерімізге қарап, бүгін біз танысқан шеберлерге қарап, ауылдың түтіні әркез түзу шығатынына және ырысы ортаймайтынына көзіміз жетті. Қымбатты ағайын, олай болса біз сіздің де ауылыңызға келеміз. Күтіңіз.